Сиқырлы сезіммен айрықша атмосфераны сыйлайтын жаңа жыл мерекесіне жеті күн қалды. 2020 жылдың басқа салған бар қиындығын естен шығару үшін де тағатсыз күтіп келер жылға үміт артуда халық. Тұрғындар қазір індеттен үркіп отыр, сондықтан да мерекелік көңіл күйді сыйлау үшін тілші Гүлфани Хамзи шебермен бірге жаңа жылдық шыршаны тұрмыстық қалдықтан дайындайды. Білгеннің артықтығы болмайды, сиер салыңыз. Қандай әдемі, я бұл жерден жаңа жылдың іліп есет. Айтқандай, мұның барлығы қолдан, үйдегі тұрмыстық қалдықтан дайындалған заттар. Мынау кәдімгі шырша. Ол қалбырдан дайындалған. Я мұны дайындаған шеберіміздің есімі Меруерт Ақдәулетова. Шебердің үйі ертегі әлемінде ерекше. Мұндағы әрзат Меруерт Ақдәулетова фантазиясының шексіздігін көрсетеді. Оның әдемісімен айналысқанына 8 жыл жуықтаған. Бұйымдарының ерекшелігі сол, бәрі де үйдегі қажетсіз болған ұсақ түйектен дайындалған. Бір-біріне ұқсамайды да. Көптігі сол, санынан жаңыласыз. Бес саусағынан өнер тамған ол жаңа жылға жақын ерекше шабытпен көркем дүниелерді өмірге әкелген. Нәзік жандылар ойына ерік берсе қолынан келмейтіні жоқ дейді. Ол үшін әр әйел адамның үйінде кез келген дүниені табуға болады. Тек кішкене ғана фантазия қоссақ. Мысалға, әйел адамның үйінде мынандай жатқан пердеден қалдықтары, болмаса мынандай кәмпиттер, тәтті кәмпиттер әрбір әйел адамның үйінде болады. Жылтырақтар мысалға, болмаса жаңағы шыршадан, былтырғы шыршадан қалған мынандай ойыншықтар. Өткен жылы шыршаның ойыншықтарын дайындаған, ал биыл 2021 жыл қайрықша стилде үйдегі тұрмыстық қалдықтардан мынандай әдемі шыршан әзірлеген. Жақыныңызға сыйға тартсаңыз, төбесі көкке жетіп мәз болатын бұл сыйлықтың дайындалу құпиясымен бөлісті. Бұл шыршаны мен мысалға осындай перде тюль дейді ғой орысша. Міне тюльден жасадым. Мына тюльден қалай жасаймыз? Мынандай егерде перденің қалдығы болса, ұзынан мынандай қылып кесіп аламыз. Кесіп аламыз да бір бүктейміз, қиғаш бүктейміз, тағы бір рет. Міне үш рет бүктегеннен кейін бұған керегі ыстық желім. Одан кейін тек мына бір тюлімізді айналдыра береміз. Басқа бұл жерде ешқандай қиындық жоқ. Көз қорқақ қол батыр деген осы, міне әпсетте дайын болды. Ал балақайларға қандай ерекше сый берсем болады деген сауал толғандырса, мұқият қараңыз. Егерде бір қонақтыққа баратын болсаңыз, бір қонақ кәдей болмаса балаларға базарлық апарғыңыз келсе, мынандай қағаздан осындай пішінде қоныс жасап аламыз. Әрине, бұл қағаздан қоныс жасау өте оңай. Балаға жаңа жылға сыйлық, міне осындай шырша дайын болып қалды. Ішінде сюрпризі бар, тәтті шырыны бар, сыртында тәтті кәмпиттері бар, соратын кәмпиттері бар. Бала қуанып қалады деген ойдамын. Меруерт Ақдәулетованың еңбекқорлығы мен әдеміске деген сүйіспеншілігі көпке үлгі. Сыйлық осылай қолдан дайындалса, қаражат қалтада қалады. Кәдеге жарасын. Гүлфани Хамзи, Айбек Қалымов, Атырау арнасы.